сәлем айгүл. Кім боласыз? Жақсы аға. Деген туысқансыздар ғой, деймін. Тағы бір қыз болса, ортаға шығатын шусы. Ал мына солдан бір қыз шықсын. Мына солдан. Кім? Әпсін Әсел дей, шапаласағанбыз. Кеттік ортаға. Жүр, жүр, жүр. Қасына бара бер. Осы қызық бой. Қыздар жігіттер, бүгінгі тойды көтеру өзімізге байланысты ғой негізі. Мына бірінші, ең бірінші елке кіретінде мына ағама бір шапалақ соға, орнынан тұрып, мен шығам деп арнай үшін. Көп-көп рахмет. Бас жүлде қалжыңсыз. Енді мына кісі де бөтен жаман адам емес. Жағдай бар, нормальный. Бірінші орынға 20000 теңге, 20000 теңге тігеді ау. Өзі милициялар сонда ақша десе естімей қалады дейді ғой. Мешітке садақа салғандай беріп кеткен іс болды ма? Вообщем той иелерінің атына бас жүлде 20000 теңге қызық болсын деп жатқаным ғой. Кім екі аузын жыбырлатпа, бәрі нормально. Бірінші орын 50000 теңге болсын. Қазір мына келген сайысқа түскен кісілер, мына біздің профессионалды бишілер бар, солармен жарысамыз. Кім мықты билей, соны повторлап, сол кісі 50000 теңгені алады. Жабыла соғайық қыздарымыз. Ағамыз Айгүл. Кім точно қайталай, сол 50000 теңгені алады. Айгүл, давай, 50000, Айгүл, нормально. Өзің 20000 бересің, 50000 аласың, кайф емес па? Кеттік ал. Шаршама тек шаршама, аяқтығым танзада. Қатысушымызға қол соғып отырайық. Жалпы негізі естеріңізде болсын. Екі адам шапалақ соқпайды. Біреуі арнайды көре алмайтындар, біреуі құлағы естімейтіндер. Қайсысыңыз ал? Ет соғат шығар, шаршап қалады. Екінші. Бауыржан, не боп кеткенсіз е? Ал көрейік Бауыржанды. Ананы шықырлатсаң болды ғой, 50000 түсіп тұр ғой, қалдаған құдай қаласа. Ал қозғалтатын жерді қозғалтасын енді ал. Бауыржан. Молодец. Рахмет. Пока өзің қайда жұмыс істейсің? Бақытжан, қайда жұмыс істейсің? Банкте. Қай банк? Банкте тіркелген. Бізді ақша төлейтін кезде осылай билейміз. Ақша төлей алмайған кезде жұрттың алдына барып билеп, ақша аламыз дейді. Молодец. Аман бол. Бақытжанға бір шапалақ соға жіберейік. Бақытжан әдемі. Қасым ғой. Кім болатын болдың? Бапкер ғой. Аттың бапкерісің ба? Молодец, енді өзің. Давай, как раз айғыр боласың қазір. Жібер маэстро. Жылқылардан кейін қалай қыздар? Күшті қалған, бейті баяғы. Келесі, ал Сәке, құдай жар болсын өзіңе. Құдай қаласа, қат секірмекс, шашы сұқат. Ал, майыстыр, жүр. Қыздар, рахмет, аған қатты қинамаңдар, сендердің жастарың бәлесі ғой, дұрыс па аға? Мен ағама айттым, фильм берем дедіңіз, значит, фильм береміз сізге міне. Шапала сау жүрек ағама, көп-көп рахмет. Жоқ, сізге, сіздің ана орныңыздан тұрып, мен бауырым үшін шыққан деген сөздің үшін қатты риза болды. 10000 теңге берші ағама, 10000 теңге. Сол жігіттік үшін берем, шапала соғамыз ба? 10000 теңге. Менің ақшам емес қой, біреудің ақшасы ала беріңіз. Аға, келіңізші, қатты болды. Апельсинімен дәні шығамын ба?
ем. Сен білесің ба, братан, күнде осындай бастарды сүйіп-сүйіп, осы дәм сезбей қалған ғой мен қазір. Ал, люстра кетіңіз. Маэстро, жібер. Сен барып, тамақ ішіп, отыра берсін, не алас. Жат, демалғасы, шығарады ғой. Өлтіп, анау деген қозғалып отырған жоқ қой, білесің ба, елік қалқы соқ тұр ғой ортада. Маған мына үш үй қалды ғой, бірінші Айгүлге бір шапала соңшы, Айгүлге. Айгүл. Бақчанға, Бақчан. Рауан, иә? Атбегі, Рауан. Негіз аңға жаңа би бар ғой, мынандай бастадыңдар ғой. Рауан деп кетсе. Қашан жылқының ортасында жүресің, дамайды отыршы. Мына точно ұйықтамайтын шығар бүгін. Айгүлге, Айгүлге осы қызымызға бір шапала соғы жүрек, Айгүл, рахмет сізге отырып жайғаса барыңыз. Қыздар, сендер енді получается дайындалып жүрген постановкадағы биді қайталады дұрыс па? Бұлар көрген жоқ. Енді сендер мыналарды қайталайсыңдар, мына екеуін. Артқа тұрыңдар. Біраз-біраз бірінші. Кеш. Біраз-біраз сен шықшы. Тура мына қызды қайталасаң 40 мың теңге алып тұрсың. Мына қыздың істегенін істесең 40 мың теңге аласың. Істегенін істегенде жаңағыдай ол қатты не істемейді ол, көресің ғой өзің. Сен де жаңағы істеген істеген басың жер ұрматпа қазір. Просто ол күшті бір нәрсе істейді, соны қайталасаң 40 мың теңгені аласың. Бір екеуің бір біріңе қарап билеп алдың бірінші. Маэстро, любой бір музыка. Шапала соғамыз, бір істесін, істеген жеріңе ішін. Ашылған жеріңе ішін ашыш болды ғой. Өз, бот. Молодец. Баха. Баха, баха. Баха, мен наразы-наразы шығатын келсе. Аты кім? Аяулым. Аяулым. Неше десін? 18-де. Байха, ей, сонтан бет жүрме. Рахмет. Баха мен Рауан қалып тұрмын, мен қолымда 40 мың теңге кімге бұйыратынын білмей тұрмын. Соның бір, мысалы, Мика, сен өз дауысыңды кімге бересің? Бахаға или кредитке или жылқыға? Күйеуіме Бақчанға берейін. Кредитке бересің. Сіз ше? Рауанға. Опана! Типа қатынан қорықпайын, өзің мінеден бар. Так, не пойдет, короче. Екеуің бір адамды айтасыңдар. Қыздар кетпей тыңдар. Екеуің бір адамды айтасыңдар. Кім-кім тыңдайтын көрейік. Дауысыңды кімге бересің? Рауанға берейін. Арнай өзің шығып қалды. Ішінен әлхамдулла деп отырған сияқты. Жоқ, молодец. Жоқ, мен Эльмираға риза болып тұрмын. Бар ғой, қаншама халықтың көзінше күйеуінің мәртебесі көтеріп, аға Рауанға берді, ішінен атаң бас деп атқан жасын маған қарап. Ну, кімнің шапалағын сол 40 мың теңгені алсын деп тұрмын. Бірінші шапалақ Рауанға. Екінші шапалақ Центр Кредитқа. Неменен кешетсіз шапалақ ұрбатсыңдар. Центр кредит деп атырым мен. Ақчан деп атқан жоқпын. Кім Каспий болғанда баспен бұрылатын бір өзіңізде. Әттең центр кредитте қарызым жоқ. Енді бетеміз. Финал болсын ба, братан? Болсын, болсын финал.
din алып болсын. Онда баба 20 000 теңге қылам, мен жаңа 40 000 қалды ғой. 10 000 теңгенің генеральный спонсор. Сәке, берші братан. Ренжіме, братан. Это центр кредит сияқты ғой, да? Мен. Это конкурс называется Лохотрон, братан. Ренжіп қамшырмен. Қайда ақшаны бер. 20 000 теңге Липа бишші қыздарымызға алып кету мүмкін, Липа. Сен алуың мүмкін, Рауан. Эй, Рауан. До конца ма, братан үшін? До конца. До конца ма, братан үшін? До конца. Онда қайсысын қыздар индийский мықты билей аласыңдар? Біреуін шығы, бәрі мықты білесіңдер ғой. Біреуін. Сен жаңағы, кім есің ба? 18-де, иә? Статья емес пе? Нормально, так. Индийский би, сен, короче, бастайсың, Рауан бірінші. Басына, нерде, басымды жауып аламын деймін, ал дейді. Ха, басына жауып аламын дейсің ба? Басымды жауып аламын дейсің. А, сол. Біреудің құйрығына таққан басыңа тақ еді сол. Ал, бейші қызымызға бір шапот. Кім? А, кім? Операторлар, фотографтар, әрсіздер, қонақтан көпсіздер, ойладың бірде, а? Аларға бір стол алғансың ба, не істегіз? Екеуі ғана қалсын, қалғандар былай барыңдар, шыға жалсын. Кім? Чорный сен. Бір кезде жігіт үйінен шықты. Қызды іздеді. Жол іздеді. Рауанға. Рауанға.
Kanat ağa kayda? Kide kan aparata kide? Tura beriniz aga, tura beriniz özü sana. Apa, dausunuzu kim biliriz? Bölüp verin belki öbeti. Siz şey, onu bakacak cevap sürüyor olur mu? Bravo abi. Dağısınızda, şimdi biz alayın sizlerge bergen biz dağısınızda. Şimdi siz berk varınız dağısınızda, kimge bilesin? Şimdi toyun yerleri, ona atmege, osuflar atcağı da akşa satıca gitmesin de Ravon'a verip atırmay. Ben de sonları çatlayın, ben de Ravon'a verip atırmay. Sender kredite hakimiyat toz şahsı görmeyin, baygadın var. Ал енді мен еш кім ренжімесін деп ойлаймын. Раван енді өзі кішкене тар ұялшақ бала екен да, бірақ сіз үшін шығып тойда билеп, негіз бұлар қатты билемейді ғой. Бұлардың уже мыйлары кетіп қалған ғой, байғатқа чисто кров тажақтан алу керек, 35 миллион, 190 миллион деген деге. Бірақ бүгін тойда билеп жақсы болып қалдың ба? Жақсы болды. Былай өзің былай 50 мың теңгені алуға дайынсың ба? Дайын. Aha, 50 000 tengenin kümde neşe türlüsün görüp atsın Baykorsun. Kelet, çıkart, kelet, kelet. Men bitem, na Bakan'ın ayeli aktrisalık şeberliği mıhtı ken. Sol ayeline mına ülken siylıktı vereyim ya. Sonda şıkkım rencimeydin bozsun. Baka, mına şapalak sizge. Koşumet son jürek, Baka'a. Al endi. Bağırım. Aha, ol menin şeşimim emes. Ол әкіметтің шешімі облыс әкімінің бұйрығыменен бара беріңіз. Анау мынау әңгімең болса, әкімшілікке айтарсың. Енді білесің, бауырым, үкіметке қарсы шығуға болмайды. Сондықтан мен 50 мың теңгені саған берейін деп тұрмын. Ұтысың құтты болсын. Енді сәкеңдердің үй жанына балдарын жинап отырыңдар, қазір деқылап осы өтсе. Так. Осыны берейін ба? Мынау сізге және енді мынау өтірік машина, бірақ анау жылқыларың, аттарың Қазақстандағы нөмір адейін ат болып, барған жарыстан осындай машиналарды 10 ұта берсін жыл сайын. Жақсы ма? Ал енді мынау 50 мың теңге бүгінгі ат хозяина, ат зам акима облысы Жетісуский Әлекеңнің атынан 50 мың саған. Енді братан, құтты болсын енді, 50 мың енді. Просто ана, әкімшіліктен бөлінгенің өзінде де процент келеді ғой негізі адамға. Сондықтан өзің понятияңа қарайсың ғой. Понятиясы 10-ақ мың екен. Оны алайын қалған, алдарыңыз болсын. Байып кетті сол 40 мыңға. Үй сатып ал соған. Мен енді аға, аға, әзіл, күлкі, халықты күлдіру, біз мына 10 мың теңгеменен қаншама халыққа күлкі сыйлап отырмыз. Ол ақша сіздікі, мен әшейін ойын күлкі үшін алған. Сәкенге бір шапала сұрайды, сіздің ақшаңыз. Осы жерден білуге болады ғой негізі. Кім қалай екен. Бағанағы өзін аға бежбейтін. Сіз тағы ойын қаратысыма жоқ па, ә? Кім? Хамзас. Хамза. Хамзасы ғой. Барлан. Хамза. Әнау, кәдім атақты Хамза ма? Шапалап қайда Хамзаға, ей! Сені. Келіп. Жәнім сол Хамза. Нешедесің? Сегізде. Үй жан, сегізде болсаң қазір ана шашы бар аға мен шашы жоқ аға 10 мың теңгені береді саған. Сәкле, бүйірмайды, қазір бүйірмайды.
айтқанға шабала соғамыз. Атақты Хамза. Рахмет аға. Бұл түсіріңіз. Как будто өзіңіздің қалтаңызда бергендей көтеріп алсыз. Рахмет, аман болыңыз аға. Я. Ақтасар. Лук Жаки, мықты Жаки Қазақстан. Дұрыс па? Дұрыс. Хамза мынау саған. Аман бол. Чемпион бола бер жақсы ма? Мінген атың бірінші орынды ала берсін. Любой жерде Lexus, Lexus қандай машина бәрін ота бер. Хорошо? Аман бол жан. И жасаға берген. Хамза? Жан, Хамза сөйте 20 мың. Бірақ бұда қайдағы понятия болсын бұрсын. Енді құрметті ағай, кім қанша ақша алса да, аталардан сұрасаң, аталар айтады. Қыз бала дүниеге келсе, ана әкедей қанада кейде біле шығар бұл сөзін. Қыз бала дүниеге келсе, құдайдан қалған өзі сұрап алады екен бауырлар. Мына үш қызы, мынадан кейінгі үш қызы, одан мынадан кейінгі үш қызы, одан кейінгі бір ұлыңды, мынаны сұрап алдың ғой құдайдан. Құдай маған бауыр берші деп. Алла мынандай бауыр берді бұл қызға. Сосын былай мына мен жұмсай берем, жұмсай берем, Алла маған бауыр берші деді. Одан кейінгісін берді. Ол айтты, ой мына екеуі миды ашты деп төртіншісін берді. Төрт үйде қыз көп болып миы ашып кетті да, сөйтіп төртеуі құдайдан тіледі. Алла біз жұмсайтын, біз бірінші келеші деді ғой. Сол кезде ол ана сендердің еңбектердің арқасы емес, мына періштелердің дұғасының арқасы деп болды болып жатсын бұл машинаға. Мен ана десем, сен ата мен әжен қыз шығасың ба, папа мама? Ата мен әжемнің. Қайсысының? Атаның. Сіз енеңізді или атаңызды қатты жақсы көресіз? Шындық өтірік айту ғой. Айта бер ғой, енең ренжімейді, атаң ренжімейді. Біреуін айта бер. Мысалы, сіз өзің мына кісіден бастайық. Атаң енең? Енем. Енең, пожалуйста. Сіз? Атам. Қанат аға, неге көп тойда мен осы сұрақты қояйын ба? Зерттей, почему именно келіндер қайратасын таңда келсе, оказывается, екеуі де бір адамнан зардап шегер деген ғой. Жаңа еді. Кімді таңдасаңдар да, осы қанат көкемнің отбасында жыл сайын емес, ай сайын той болсын деп бір шамала соқтайық. Негізі, қанат аға мен мынау Теміртаудан келген кезде, жалпы мынау Жетісу деп жатыр ғой, Жетісу облысы. Мұн жақта да тамадалар жететін көп деген тамадалар бар, бірақ соның ішінен таңдап-таңдап, мына балаңыз мені таңдаған ғой. Сөйтіп менің администраторыма звондапты, Сабыржан қайырмені болсын сол күнге тойды жасайды, бізге қатты ұнайды, жаңағы түрі онша болмаса да той жақсы басқарады деген анау мынау деп. Мен соны алыстан келген кезде мен ойладым, оказывается, келгенше зерттеп келдім, наймандар жайлы, Жетісу облысы жайлы. Сөйтсем бұлар өте киелі халық еместер ғой сіздер. Сіздердің иттеріңіз қаппай деген, жыландарың шақпай деген, қонақ келсе никогда қонаққа мін тақпай деген, Жетісудың жігіттері бір бірін сатпай деген, олар жұмыс жоқ деп үйінде жатпай деген, оларда бір ақ минус бар, тамада қап қара болса нормальды шапалақ соқпай деген, қалғаны нормальды.